Қазақстанның мүмкіндігі шектеулі спортшылары құрлықтық додадан 3 алтын жеңіп алды. Индонезияда Азия пара ойындары жалғасып жатыр. Бүгін жүзуден Сиязбек Далиев, Ержан Сәлімгереев және Зүлфия Ғабидуллиналар әртүрлі қашықтық бойынша чемпион атанды. Бұдан бөлек ұлттық құрама қоржынында 2 күміс пен 1 қола медаль бар. Велотректен кезекті Азия кубогы жерлестеріміз үшін сәтті аяқталды. Бұл жолғы байрақты бәсеке Таиланд елінде өткен болатын. Жерлестеріміз арасынан Даниил Пихотин жеңімпаз атанды. Ол жасөспірімдер арасындағы топтық сынға қатысқан болатын. Ал жекелей сында ел намысын қорғаған Сергей Кармажаков күміс жүлде иеленді. Айта кету керек, қос спортшы да Астанадағы велоспорттан олимпиадалық даярлау орталығының шәкірттері. Дәл осы орталықтан шыққан қыздар да құралақан қайтқан жоқ. Топтық сында Жанерке Санақбаева, екінші орын алса Фаина Потапова үздік үштікті түйіндеді. Токио төрінде каратэден Жапонияның абсолютті чемпионаты аяқталды. Айта кету керек, кюкушин шеберлері үшін бұл жылдың басты додасы болып есептеледі. Байрақты бәсекеге еліміз атынан қос спортшы қатысқан болатын. Қыздар арасында сынға түскен Айна Болат жарыс қорытындысы бойынша үшінші орынға тұрақтады. Ал ерлер арасында ел намысын қорғаған Нұрлыхан Садуақасов төртінші орынды иеленді. Өкінішке қарай үшінші орын үшін жекпе-жекте жерлесіміз жергілікті спортшыға жол берді. Есесіне Нұрлыханға ең үздік техника иегері деген арнайы сыйлық табысталды. 2020 жылғы олимпиадаға босқындар құрамасы қатысады. Бұндай шешімді халықаралық олимпиада комитетінің мүшелері Буэнос-Айресте өткен сессияда қабылдады. Комитет президенті Томас Бахтың айтуынша, команда сапында 50-ден аса адам өнер көрсетеді. Топ тізіміне ену үшін үміткердің спорттағы үздік көрсеткіштерімен қатар ресми босқын дәрежесі де болу керек. Бұған дейін 2016 жылы Рио-де-Жанейрода өткен олимпиадада босқындар командасы сайысқа түскен еді. Онда Сирия, Конго, оңтүстік Судан мен Эфиопия елдерінің спортшылары жарысты. Алайда ешқайсысы жеңімпаз атана алмады.